Так, номер екінші мысал. Қараңыздар, номер екінші мысалды абсцисса өсімен x-тен 0, x-тен пи түзулермен және y-тен синус x функциясының графимен шектелген қисық сызықты трапецияның ауданын табыңыз дейді. Дәл жаңағыдай, бірінші не істейміз? График сызамыз. График ненің графигі? Функцияның графигін сызамыз. Бізде функция деген y-тен басталады. Y-тен синус x-тің графигін біз сіздермен 10 сыныпта өткен болатынбыз. Ол былай жалғасып, бірге дейін. Яғни нөлден басталып бірге дейін пиден өтіп былай жалғаса беретін өте біз қой соның тек мен бір бөлігін ғана сызып қойдым мына жердегі бірінші точка бар ғой балалар шектелген графикте ол а екінші точка ол бізде б мына жерде де белгілі енді x тен 0 мына x деген бізде а болады ал екінші x бізде б болады демек а тең 0-ге б тең пиға болады Енді алгоритм бойынша екінші не істейміз? Берілген функциядан алғашқы функция, немесе интеграл аламыз. F от x алғашқы функция тең, синус x-тің алғашқы функциясы бізде минус косинус x-ті береді. А тең 0-ге, b тең p-ге. Енді не істейміз? Үшінші ауданды таба саламыз. S формуланы есімізге түсіреміз. S формула бойынша бізде не қандай еді? S тең f. Б минус f а еді. Енді f b-ның орнына бізде ол пиға тең, пиді қоямыз, минус а бізде 0-ге тең. Енді тең дейміз, ал бізде бастапқы функция неше, алғашқы функция нешеге тең, неге тең еді? Косинус x минус жазамыз, минус косинус x-тің орнына мына жерде пиді қоямыз бірінші. Сосын формулада минус, одан кейін алғашқы функцияның орнына минус косинус тағы а-ның орнына біздерде мына жерде x-тің орнына 0-ді қоямыз. Косинус пи-де бізде минус 1-ге тең. Жазамыз. Мына минус тұра береді. Мына минус 1-ге тең. Жақшаныша минус 1. Минус. Мына минус шығады да плюс қыл жібереді. Плюс. Косинус 0 градус бізде 1-ге тең. Минус пен минус плюс болып кетеді. 1-ге 1 тоқсан 2. Жауабы 2 квадрат бірлік. Осымен есеп аяқталды.